түскен тұтқын сарбаздың естелігі. Біз тұтқынға түстік. Бұдан былай тұтқымыз. Қолға қару ұстап, ел үшін, жер үшін майданға аттанғанымызды рас ет. Соншалық тұзақ жол жүріп, қайрат жігерімізді жеңіске бағыттағанымызды шындық. Бірақ жаумен соғысқанымызда, отанымызды қорғағанымызда түкке тұрмайтындай болды. Соңғы ұрыс тағдырымызды 180 градусқа өзгертті. Барлық тоқтап қалды. Сыңнан сағат секілді. Біртүрлі сезім жүрекке үрей тудыратын сияқты. Алдымызда не күтіп тұр? Ертең күніміз не болады? Тығырыққа тірелген ой сезім жүйкені бұзып бара ма? Қалай өзі? Әскери іс-қимылдар жасауға жаттықтырылған кеңес сарбазы сықиған неміс солдаты алдында бірінші рет тұр. Оның тұла бойында жауға деген күрес жігері жойылмаған. Қазір тұтқында болғанымен қолынан келген бар мүмкіндікті әлі де пайдаланып қалуға әзір. Диверсия, сабатаж жасап, өртеп, өлтіруге дайын. Әскери ант деген ұғым болған. Ол өзінің жаңа сол оқиғалардың барлығын сол кездегі болған тарихи контексттен тыс қарастыруға болмайды. Әрбір жаңа ол қазір де солай, мысалы Қазақстан азаматы әскер қатарына шақырылса, әскери ант береді. Біз қазақ мемлекетіне жаңа ақырына дейін жаңа осындай берілемін, қызмет етемін деген сияқты. Ал енді Түркістан легионында болған, өзімен соғысып жатқан жаудың әскери формасын киген, қолына қару алған адам, ол жаңағы әрине антты бұзған болып саналады. Қалай болғанда да. Совет одағы тұтқынға түскен сарбаздарын кері қайтарып алудан бас тартты. Бұл шешім жау қолына түскен солдаттардың басын өлімге тікті. Өйткені кеңес тарапы Женева конвенциясын қабылдап, тиісті құжатқа қол қоюдан бас тартқан. Бұл тұтқынға түскен әрбір әскери сарбаздардың тамағы мен киіміне кететін шығынды төлемеу үшін жасалған қадам. Бүгінде ғалымдар әскери тұтқындарға қатысты жасырын мәліметтерді зерттеп, ақиқатын ашу жолында осындай оншақты аңызға тап болды. Мұның қайсы шындық? Неміс лагеріне түскен совет солдаттарының ақиқаты қандай болды? Бұл енді Германияның өзінің идеологиясының өзі адамға қарсы, жаңа адамзатқа қарсы идеология, нәсілдік идеология. Ол бірінші кезекте жаңағы ең таза қанды арийлер, жаңағы немістерге ғана өмір сүруге право беріледі, қалғандарының барлығы жаңа екінші сортты адамдар. Ол анау газ пештерін немесе жаңағы камераларын соларды құрып адамдарды мыңдап отқа жағып өлтірулерінің өзінде осы жатыр жаңағы сол. 41-ші жылы Сталиннің 2070 деген бұйрығы болған. Ол бұйрық бойынша совет солдаттары, совет үкіметінің солдаттары, тұтқынға түскен совет солдаттары автоматты түрде халық шауы деп есептелген. Кеңес әскери тұтқындары туралы оншақты аңыз бар. Оның ішінде неге біздің тарап Женева конвенциясын қабылдаудан бас тартты деген сауал көп тарихшыларды мазалағаны рас. Женева конвенциясы деген ол енді әрине осындай соғыс жағдайында тұтқында болғандарды сақтау, оларға жаңа гумандық дейді ғой, адами имандылықпен жаңа қарау деген сияқты, аяушылықпен қарау сияқты заңдар, олардың өмірін сақтау деген керек болса, реті келген кезеге өз елдеріне аман есен беру, яғни алмасу. Өйткені қарсы соғысып жатқан елдердің әрқайсысында өздерінің тұтқындар болуы мүмкін, сондай тұтқынға түскен адамдар. Ал енді кеңестік идеология, кеңестік жаңағы режимнің батыс елдерінен, фашистік Германияның режимінен өзгеше болғандықтан оларға жабайы адамдар ретінде қарады. Ол Женева конвенциясының кеңес мемлекеті немесе Сталинімізді мойындамаймыз деген жоқ, ондай нені ашықта айтқан жоқ. Ол бізде адамдар жан тұтқынға түспеу керек, анау деген сияқты ол идеологиялық мәселелерді айтты. Соғыс жылдары әскери тұтқындарға қатысты Женева конвенциясынан бөлек өзге де халықаралық дәрежедегі құжаттар болды. Кеңес одағы сол құжаттарды қабылдап, тиісті келісімдерді жасаған. Мысалы, Женева конвенциясының мазмұнына ұқсас Гага конвенциясы да болды. Дәл осы құжатты Германияда кеңес тарапы да қабылдаған. Соғыс басталған күннен бастап біздің жақ осы құжатты басшылыққа алатынын қарсыластарға ескерткен болатын. Женева конвенциясына қол қою нені білдіреді?
яғни құжатқа сәйкес қарсыластар әскерін тұтқынға алған жау халықаралық конвенция бойынша барлық шығынды өз мойнына алып, өз әскеріне қандай жағдай жасаса, тұтқындарға да солай қарауы тиіс. Ал Германия бұл құжатты қабылдаған және жазылған талаптардың барлығын орындауы тиіс еді. Енді оларға, мысалы, Гитлердің өзінің анау Барбаросса жоспарында бәрінде айтады, анау Еділдің арғы жағында тағы жабайы халықтар өмір сүреді. Азиялық ордалар дейді. Олар халық емес. Оларға білім берудің қажеті жоқ, біз оларды пайдалануымыз керек дейді. Бірақ олардың білім дәрежесі анау жол бойындағы бағаналардағы Рейхтің астанасы Берлин деген нәрсені ажыратса, ажыратуға жетсе болды. Соғыстың бірінші аптасында немістер совет әскерінің 3 миллионға жуық сарбазын тұтқын қалды. Ал 9 айдың ішінде сол тұтқындардың тура 2 миллионы аштықтан көз жұмды. Соғыс аяқталғаннан кейін 1945 жылдың ақпанынан бастап 45 жылдың 42-нің соңына дейінгі дерек бойынша кеңес әскерлерінің қолына берілген жаңағы репатриациямен өткен кеңес елінің азаматтары 5 800 000-нан астам адам екен. Соның 1 875 774 адамы әскери адамдар, қалғандары жаңағы бейбіт халық. Ал енді сол 1 825 774 адамның жаңағы ішінде қазақтар 24448 қазақ. Ол 45-ші жылғы 42 айында дерек берілген. 1919 жылдың 15 мамырында Ақмола облысының Ұзынбұлақ ауылында туған Баба Әлімжанов та кеңес әскерінің қатарына шақырылып, тұтқынға түскен боздақтарымыздың бірі. Негізінен ол кісінің естелігі бойынша уақытша тұтқында болады, сосын оны Польшаға Польша территориясында болған концлагерге алып кетеді. Сол жерде біраз уақыт болады да, содан кейін ыңғай келіп қашады. Қашқаннан кейін Польша партизандарымен бірге орманда күреседі, соғысады. Бірақ біраз уақыттан кейін оны қайттан немістер ұстап алып, Австрия территориясындағы Матхаузен халықаралық концлагеріне қамауға алады, тұтқынға алады. 1945 жылдың күзінен 1946 жылдың мамырына дейін Донбас көмір шахтасында еңбекпен күзету колониясында мерзімін өтеген. Жеті перзент сүйді. 11 немересі, 17 шөбересі бар қазіргі уақытта. Және де мектепте, арғарай мектепте ұстаздық етіп, математика, неміс тілдерінен сабақ берді. Ол кісінің айтуынша, басында лагерге түскен кезде ашық аспанның астында сақал мұртын алуға да мүмкіндігі жоқ, жабай адамдар сияқты. Неміс ұлтшылдары Польша маңындағы Аушвиц лагерінде алғаш рет циклон Б газын тұтқындарды жазалау үшін қолданып көреді. Тұтқындардың көзін жою үшін ауыр жұмысқа салып, аштықтан өлтіру тәсілінен жеңіл шешімдерді іздеуге кіріскен немістер осы газдың тиімділігін 41 жылдың 4 және 5 қыркүйек күндері 11 блокқа 250 поляк пен 600 кеңес тұтқынын кіргізіп, жан түршігерлік азапты қолданып көреді. Циклонбы газын ойлап тапқан ғалым осы жаңалық үшін химия саласы бойынша Нобель сыйлығының лауреаты атанған. Ұлты еврей Фриц Хавер. Қазақстаннан соғыс қаттанып, 42 жылы тұтқынға түскен Ерғали Мұқанов та фашистер жасаған азапты көрген жауынгерлеріміздің бірі. Зеу экспедициясы жұмыстары нәтижесінде біз тағы да бір тірі, көзі тірі ақсақалымызды таптық. Ол Мұқанов Ерғали. Ол кісі 1918 жылы туған, Ақмола облысының тумасы. Ол кісі 1941 жылы соғысқа аттанған, кавалерия дивизиясында соғысқан.
Және де 1942 жылы немістердің тұтқынына түседі. Яғни Белая церковь Днепр маңында тұтқында болған. Содан кейін Польша территориясында екі лагерде тұтқында болды. Сол кездегі саяси әрі идеологиялық қателіктің құрбанына айналған ақсақал бүгінде 90-ның төріне шықса да, сол кезеңдері жағылған қара күйеден арыла алмай келеді. Ақталу мәселесімен өте көп айналысты, әлі де айналысуда. Әртүрлі инстанцияларға, мұрағаттарға, біздің КМБ мұрағаттарына да хаттар жазып, өтініштерін білдірді. Ресей Федерациясына да сұрау салумен де айналысты. Бірақ әлі де ақталу мәселесі әлі де өзекті, әлі де шешілмеді. Мың 1947 жылы сол кездегі партия институт мұрағатына бір қызықты құжат табылды, күнделік. Бұл дәптерді 44-45 жылдары Польшада концлагерде болған біздің жерлесіміз Сергей Воропаев лагерде отырып күнделік қалдырған екен. Польшаның Ламсдорф лагерінен табылған қазақстандық сарбаздың күнделігі бүгінде сол зардаптың айқын көрінісін көзге елестетуде таптырмас дерек. Құнды құжатқа айналды. Осы күнделіктерді оқи бастағаннан осындай фактілермен кездесесің. Ашаршылық түрмеде соншалықты болғандықтан адамдар бір-бірін жей бастаған. Сол кезде қиын жағдайын сосын адамдарды тек қана жұмыс күші ретінде пайдаланып тамақ бермегендігін сонымен қатар Совет одағының солдаттарына қандай қарым-қатынас болды салыстырмалы түрде Воропаев жазып мысалы бізге қаншама құнды деректерді құнды ақпараттарды зерттеушілер үшін береді. Тұтқынға көбіне әскери тілмен айтқанда қазандықтарда адам көп түскен. Әсіресе соғыстың алғашқы жылдарында шайқастан кейін немістер қоршауда қалған жүздеген кеңес әскерін алға салып айдап әкетті. Осындай ең қанды әрі ауыр шайқас болған қазандықтардың бірі Вяземс қазандығы еді. Мұнда қызыл әскер жойқын шығындармен жеңіліс тапты. Жуков өз естеліктерінде дәл осы шайқасты катастрофа, яғни апат деп бағалады. Батыс шекараларындағы бекіністердің дайын болмауында сол кездегі қорғаныс комиссары маршал Семен Тимошенко, Қызыл армияның бас штабының бастығы армия генералы Георгий Жуков міне тікелей кінәлі осы адамдар. Кеңес әскерилері отырған лагерлер нағыз өлім фабрикасына айналды. Тамақ пен медициналық көмек көрсету жағы ағылшын, Америка және француз тұтқындарымен салыстырғанда жер мен көктей. Олар туған еліне хат жазып, сәлемдемелер алып тұрды. Оның үстіне Қызылай және Крест ұйымының мамандары еуропалық тұтқындарға лайықты дәрежеде қолдау көрсетіп отырды. Лагерлерде әлсіз, жұмысқа қабілеті жоқ, ауру тұтқындарды осылай өлтіріп отырған, осындай зұлымдықпен. Бұл газбен өлтіру. Екінші бұл адамдарды тіріде пешке өртеу, яғни халықаралық термин бойынша крематорий. Үшінші бұл тоқпен өлтіру. Собибор Польшаның оңтүстік шығыс аймағында орналасқан лагер. Төрт қатар сым темір тартылып, күндіз-түні күзет қырағы мықты болды. Алайда тұтқындар амалын тауып қашқан бірден бір лагерде осы Собибор еді. Лагерден 420 тұтқынның қашуына мүмкіндік туған. Алайда 420 мың адамның 260-ы сол жерде минаға жарылып мерт болды. Тағы бір бөлігін жақын маңдағы деревня тұрғындары ұстап берді. Соғыс аяқталған кезде осы қашу операциясының тек 53 мүшесі ғана аман есен елге оралды. Ланцдорф лагерден 300 мың әскери тұтқындар осы лагерден өтті. Оны 300 мыңнан 200 мыңы қайтыс болған осы лагерде. Ал жалпы айтсақ осы тек 40
41 жылдың аяғында, декабрь 90 айында Совет одағынан әскери тұтқынға түскен халықтың солдаттарының саны 4 миллионға жоқ болды. Оның ішінде сонда 42 жылдың ақпан айына шейін қайтыс болғандардың саны 2 миллионнан асты. Сонда алсақ 50%-дан да көп. НКВД, яғни ішкі істер бойынша халық комиссариатының әскери тұтқындар ісі бойынша бас басқармасының 27 маусым 1945 жылы ұсынған мәліметінде біздің жақта тұтқында отырған немістердің ауырып немесе өндірістегі жұмыс кезінде мерт болған сарбаздарының саны 753 адам. Европа герман режимі олардың бәріне бірдей Қызылай қоғамдарына рұқсат берген жоқ. Олардың барлығы жай ол кейінгі айтылып жүрген сөздер. Соғыстың соңында Германия жеңілетінін білгеннен кейін, режим әлсірегеннен кейін, құлағаннан кейін ғана барып, ол сол анау лагерлерге Қызыл Крест қоғамдары кірісіп, адамдарды арашалап етуге тырысты. Ресми түрде әрине Швейцария арқылы аздап көмектер көрсетіліп тұрған, сол жаңағы батыс елдерінің жаңа тұтқындары қажетті нәрселерін сұратып алды деген сияқты. Жалпы мәлімет бойынша Германияда осы Гага конвенциясына қатысқан әрі талаптарын қабылдаған. Дегенмен неміс ұлтшылдары оның бірінде басшылық қалуды жөн санамаған. Тарихи мәліметтер бойынша немістердің өлім фабрикасында біздің 3 миллион 912 283 азамат қаза болған. Өткен жылы Мәскеу қаласында Қызыл армияның бас штабының барлау басқармасының құжаттарымен танысты. Сводка дейді мәліметтермен. Саяси архивте бұрын жабық болған. Сонда жаңа қарап отырсақ, жаңа соғыстың 6-шы күні Белоруссияда Минскінің түбінде кеңес барлау органдары, әскери барлау органдары жаңа анықтайды. Кеңес әскерлеріне қарсы шабуылға неміс жағы испан дивизиясын енгізіпті. Испандықтарды. Испандықтардың отборная дейді ерекше дивизиясын сұрыптылған. Қолма-қол жаңағы испан тілінде кішкентай-кішкентай лицовкалар. Испан солдаты, сен ана Гитлердің жағында не істеп жүрсің? Сен мына Қызыл армия жағына өт. Мынау листовка, парақша саған сол кеңес әскерінің жағына өту үшін пропуск деген. Әрине көпшілік жаға берілген жоқ, ал енді бірен саран жау қолы жағына өздері өз еркімен өтіп кеткендер бар. Алайда тұтқыннан елге оралған кеңес азаматтарын фильтрациялық немесе сүзгі лагерлер күтіп тұрды. Бұл қандай лагерь? Олар қандай мақсатта құрылды? Мүмкін сатқындар мен тыңшыларды анықтау үшін қажет болды ма? Майданнан оралғандар арасында да нағыз жау болуы мүмкін. 1944 жылдың 1 наурызында тіркелген мәлімет бойынша тексеру жұмыстарынан кейін 11283 адам қамауға алынған. Бұл сүзгіден өткен адамның тура 3.6% еді. Ал енді кеңес жағын өткізгеннен кейін кеңес мемлекетінде өз тарапынан шекарадан өткеннен кейін олардың барлығын қайтадан әлгі сүзгі лагеріне фильтрациялық лагерлерге жіберіп оларды тексереді. Қай уақытта, қандай жағдайда тұтқынға түсті, тұтқында жаңағы не істеді, қандай жағдайда болды. Өйткені олардың арасында жаңағы кешеге ғана одақтас болып жүрген адамдар, мемлекет Англия мен Франция, Англия, яғни қырғи қабақ соғыс деген басталды. Соғыс аяқталысымен. Міне солар өз тыңшыларын көпті жіберген болатын. Сондықтан солардың бәрін ажырату үшін жаңа кеңестік сүзгі фильтрациялық лагерлерде жаңалардың барлық тексерістен өткен. Соғыс аяқталғаннан кейін фашистердің тұтқыннан оралғандар легі артты. Сол кездері осы сүзгі лагерлердің жұмысы қажет болғанын мойындау керек. Сырттан елге оралғандар алдымен лагерлерге орналастырылып, оларға медициналық көмек көрсетілді. Кейін олардың соғысқан майдандары мен қай өңірден әскерге шақырылғаны тексеріліп, жазықсыздар босатылды. Ал НКВД күдігін тудырғандар әрі қарай жылдар арқалап сотталып жатты. Оларға сатқын деген қара күйе шағылды. Қателеспесем 60-шы жылдары Америка Құрама Штаттары өзінің әскери тұтқындарына марапат жасаған соншалықты арнайы медаль де бар жасаған. Ал мысалы Совет одағын оның ішінде Қазақстанның әскери тұтқындары, тұтқынға түскен азаматтарымыз әлі де ресми түрде өзінің азаматтық құқықтарына ие болған жоқ. 94 жылы Елциннің, Ресей президентінің Елциннің өзінің жарлығы бар. Әскери тұтқынға түскен азаматтарды ресми түрде азаматтық құқықтарын қалпына келтіру,
және басқа да әлеуметтік көмек, әлеуметтік компенсация ма беру деген мәселе қозғалған. Біздің қазақстандық тұрғындар әлі де айтайық, ресми түрде өзінің азаматтық құқықтарына ие болған жоқ. Тұтқыннан оралған бұрынғы әскерилердің 354592 оралса, оның 249416 адамы қызыл әскердің қоршауында қалған сарбаздар. Осы жылдан бастап президент мұрағаты үлкен республикалық деңгейде осы жалпы қоғамды бір сілкініс туғызатын ғылыми әлеуметтік жобаны іске асыруға кіріскен. Бұл жобаның ең басты мақсаты қойғанымыз ресми түрде әскери тұтқынға түскен қазақстандықтардың тізімін жасақтау, орталық республикалық дерек қорын база данных жасап, мәлімет алсын деп көздегенбіз. 1941 жылдың 17 шілдесінде Халық комиссариаты Швецияға арнайы нотамен шықты. Өтініште Германияға кеңес тарапының Гага конвенциясын ұстанатынын жеткізу айтылды. Және осы конвенция негізінде әскери тұтқындарға қатысты талаптарды орындауға дайын екен айтылған. Ал 1941 жылдың 8 тамызында СССР өзі дипломатиялық қарым-қатынас орнатқан барлық мемлекеттерге арнайы хабарлап, ортақ келісімді Германия өрескел бұзып отырғанын жеткізген. Міне мынау екінші дүниежүзілік соғыс кезінде бүкіл жаңағы соғысқа қатынасқан мемлекеттер арасында 55 миллион адам опат болған екен. Бұл адамзат тарихында бұрын соңды болмаған қасірет, 55 миллион адамның соғыста опат болуы. Сұрапыл жылдары тұтқында отырған боздақтарымызды ресми түрде белгілі бір құжат негізінде ақтау. Ал дәл осындай құжатты бүгінде республикамыздың президенттік мұрағатының ғалымдары мен қоғам қайраткерлері жасақтап дайындау үстінде. Аса маңызды құжат талай тағдырдың, талай ғұмырдың сүйегіне таңба болып басылған қара күйені өшіретін негізгі үміт сәулесі. Баба Әлімжанов 1919 жылдың 15 мамырында Ақмола облысының Ұзынбұлақ ауылында туған. 1932-1939 жылдары Қазақ мектебінде оқиды. 1939 жылы Ұзынбұлақ ауылында ұстаз болған. 1940 жылдың қаңтарында әскер қатарына шақырылып, механик танкист болады. Әскери шені сержант. Батыс Белоруссияның Польшамен шекаралас қаласы Семятичиде соғысады. 1941 жылдың қыркүйегінен 1945 жылдың мамырына дейін Австрия территориясында Матхаузен концлагерінде тұтқында болған. 1948-1956 жылдары қайта тергеуге алынып, абақтыға жабылады. Жезқазған мыс шахталарында шахтер болып жұмыс істеген. 1955 жылы КСРО жоғарғы кеңесі қалған жылдарында кешірім жасап бостандыққа шығады. Саяси тұрғыда ақталмаған. Ерғали Мұқанов 1918 жылдың қаңтарында Көкшетау өңірінде дүниеге келген. 1939 жылы Көкшетау қаласындағы педагогикалық училищені бітіреді. 1941-1942 жылдары Ұлы Отан соғысына қатысып, атты әскер дивизиясында кавалерист болған. 1942 жылдың мамырында Лозовая станциясы маңында немістердің тұтқынына түседі. Белая церковь, Днепропетровск, Остров Мазовецкий секілді лагерлерде отырады. 1944-1945 жылдары Лех Харф және Валанс лагерлерінде отырған. Елге оралғасын 1951 жылы тергеуге алынып тұтқындалды. 25 жылға сотталған. 1956 жылы рақымшылық жасалып, жазасын өтеу мерзімі 10 жылға қысқартылған. Саяси тұрғыда ақталмаған.